Жамбыл өңірі аграрлық аймақ болғандықтан облыс аумағында асыраушы саланы барынша алшаң бастырып, ілгерілетуге жылдан жылға жан-жақты жағдай жасалып келеді. Айталық ел аумағында алғаш рет 2019 жылы облыс әкімінің тікелей қолдауымен арнайы ауылдық жерлер үшін пилоттық жоба жүзеге асырыла бастады. Бүгінде бұл жоба жемісті нәтижесімен көпшіліктің көңілінен шығып отыр. Мәселен, Мерке ауданы Сұрат ауылының тұрғыны Қарақат Сатынбаева жоба жүзеге асқан алғашқы жылдан бастап үй іргесіндегі жерлерді тиімді пайдалану бағыты бойынша несие алып, қияр өсіру ісін қолға алған болатын. 2019 жылы пилоттық жоба арқылы 2,5%-бенен 15 миллион несие алған болатынмын. Оның 5 миллион 500 мыңын жылжай соғуға жібердік. 9 миллион 585 мыңын шырын шығаратын цех жасағанға жібердік. Енді қазір екі бағыттағы алған жылжайымызда, цехымызда жақсы жұмыс істеп жатыр. Екі маусым егеміз. Менде екі теплица, екеуін қосқанда 6 тонна қияр аламыз. Ал пилоттық жобаның мал шаруашылығын дамыту бағыты бойынша ата кәсіптен нәсібін тауып табысқа кенеліп отырған кәсіпкерлер де аз емес. Өз кезегінде ауыл маңын төрт түлікке толтырып, мал басын көбейтуді мақсат еткен шаруалар ет және сүт бағытында да өнімді еңбек етуде. Пилоттық жобамен 2 миллион 300 теңге алғанбыз. 5 бас бұқадан бастадық. 5 басты сатып, жылқы қайландырдық, сиыр қылып жатырмыз. Сүтін өткізіп жатырмыз. Алдағы уақытта жылқыға қосып, жылқы саусақ па деген ойымыз бар. Айта кету керек, аталмыш жоба аясында осы уақытқа дейін ауыл іргесіндегі игерілмей жатқан жерлер ел игілігіне айналды. Жобаның үшінші, яғни ауыл сыртындағы жерлерді тиімді пайдалану бағыты бойынша ауыл шаруашылығы кооперативтері құрылып, ортақ мақсатта олжалы оң істер атқарылуда. Біз осы Жамбыл облысының халқының тұрмыстық әл-ауқатын жақсарту мақсатында пилоттық жоба бойынша жұмыс істеп бастадық. 2019 жылы құрылып, қазір үшінші жылдың көлемінде жұмыс жасап жатырмыз. Біздің басты құрылған мақсатымыз кооператив құрып, иесіз жерлердің басын біріктіріп, жер көлемін арттырып, заманға сай технология мен аграрлық шарттарын қолдана отырып пайдалану болатын. Кооперативтерді жабдықтауға негізделген жобаның төртінші бағыты бойынша ауыл шаруашылығы техникалары жаңартылып, шаруалардың жұмысын ширатуға ықпал етуде. 130 гектарға жуық жоңышқаға жеткіздік. 3 жылда күздік бидайымыз 500 гектардың көлемінде, арпамыз 200 гектардың көлемінде. Құрылған кезде 97 миллионға техника алғанбыз. Үкімет тарапынан өте жақсы бір жеңілдік болды. 50% субсидиялады. Ауыл тұрғындары 200 түтінге жуық басы осы 2,5%-бен несие алды. Ал жобаның бесінші бағыты өз кәсібін ашып, ісін бастауға ниетті ауыл тұрғындары үшін мол мүмкіндіктің тиімді тетігін ұсынды. Қазіргі таңда ауыл халқы жобаның жемісін көріп, өз кәсібінің тасын өрге домалатып, толайым табысқа кенелуде. 2021-де бізге хабар келді. Несие алуға болады, келіп көріңіздер деп. Мен осымен үйімді қойдым. 3 миллион 300 кредит несиені алдық. Тігін машинасын, көрпе тігеді, мынандай көрпелерді, матрастарды қыз жасауына деп алдық. Ал қолмен тіккенде енді біраз уақыт алады. А мына машинаны бір көрпені 25 минутта боламыз. Үйренем деген келіншектерді, келіңіздер дедім, көріңіздер дедім. Ең қымбат көрпеміз мына 35 мыңнан. Матрас тігетін ақырын алсақ деп отырмыз.